Қайырлы күн достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осы торттың бетіндегі мастика, шоколад, глазурлерді кондуринмен қалайша бояу тәсілдерін көрсететін боламын. Жалпы кондурин дегеніміз не? Кондурин ол торттарды бояуға, десерттерді бояуға арналған термостойкий бояғыш. Яғни жеуге арналған қауіпсіз бояғыштың бір түрі. Кондуриннің негізі көп, әртүрлі түстері бар. Ал мен өзім негізі қолданатын түстер осы золотистый және серебристый түстері. Егер де фигураларға ашық түстер ең қажет болса, онда кондуринді суға езіп, сонымен бояған дұрыс. Ал егер осындай жабық, қою түс қажет болса, кондуринді сұйық майға езіп, бояған дұрыс. Цифраларды, әріптерді бояу үшін кондуринді сұйық майға езіп боясақ, әріптеріміз әдемі болып, ашық түсті ала болмай біркелкі болып боялады. Көптеген кондитерлер кондуринге спирт қосып пайдаланады. Ал жасаған торттарыңыз халал болсын десеңіз, онда спиртті қолданбаған дұрыс. Цифралар осындай біркелкі әдемі болып боялды. Мастикадан жасалған осы гүлдердің ең шеттерін, яғни жиектерін қою түсті қылып бояп, ал оның беттерін ашықтау қылып боясақ, біздің гүлдеріміз өте әдемі көрінеді. Бұл гүлдердің жасалу жолдары туралы видеоның ссылкалары описание бөлімінде көрсетілген. Торт жасау, кондитерліктің құпияларын білгіңіз келсе, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз.